Дональд Трамп қызметінен кетер алдында ақш халқына қоштасу бейне үндеуін жолдады. Онда мемлекет басында болған 4 жыл ішіндегі өзінің жетістіктерімен бөлісіп, Ақ үйдің жаңа басшысына сәттілік тіледі. Өзінің президенттік қызметте болғанда бірде-бір соғыс ашпаған мақтанышпен айтып, халықаралық аренада талай жетістіктерге жеткен білдірді. Айта кетейік, ақш-тың сайланған президенті Джо Байденді ұлықтау рәсімі бүгін өтеді. Дәстүр бойынша Трамп Ақ үйде Байденмен кездесіп, онымен бірге Капитолийге бару керек еді. Талайда бұл жолы Трамп ұлықтау рәсіміне қатыспайтын жариялады. Ақш-тың 45-ші президенті ретінде сіздермен бірге қол жеткізген жетістіктерімді мақтанышпен айталам. Еліміз үшін қолдан келгенше тырысып бақтық. Жаңа әкімшілікке де сәттілік тілеймін.